Петропавл полициясының жас қызметкері Виктория Вьюшкина учаскелік инспектордың көмекшісі қызметін атқарады. Әрі мемлекеттік тілде жетік меңгерген. Қазақстан халқының бірлігі күні қарсаңында ол қызметі жайлы айтып, мерекеге деген көзқарасымен бөлісті. Виктория Вьюшкина бөлімдегі істерді мемлекеттік тілде жүргізеді. Есепте тұрған тұлғаларды тексеруге қатысып, азаматтарды жеке мәселелермен қабылдайды. Негізгі міндеті бөтеннің мүлкін ұрлау мен интернет алаяқтық секілді қылмыстардың алдын алу. Бүгінде Викторияның қызмет атқарып жүргеніне жарты жылдан асқан. Десе де әріптестері ол жайлы жақсы пікірде. С июля 2022 года. Виктория, біздің арамызда 2022 жылдың шілдесінен бастап қызмет атқарып жүр. Осы уақытта өзінің жауапты маман екенін көрсетті. Барлығына көмектесуге дайын, істі қазақ тілінде жүргізеді. Викторияның ұлты Украин. Өзінің айтуынша арғы аталарында орыс пен түріктер болған. Туып өскен жері Уәлиханов ауданының Ақбұлақ ауылы. Қазақ-орыс аралас ауылда өскендіктен екі ұлттың әдет ғұрпына тең қарайды. Ал мемлекеттік тілді жақсы білуі әжесінің оны қазақ тіліндегі мектепке беруінің арқасы деп есептейді. Мен қазақ тілінде жақсы сөйлеуім. Әжемнің қалауымен қазақ мектебінде білім алдым. Содан кейін бірінші және 11-ші сынып аралығында қазақ тілінде білім алдым. Содан кейін Шебек Қалыбаев атындағы Қостанай академиясында қазақ тобында оқыдым. Көптеген қылмыс пен құқық бұзушылықтар ішімдікті асыра сілтеуден адамдардың бір-біріне сыпайылық пен қарамауының салдарынан болады. Осыны көріп жауапкершілікті бір-бірімізге деген құрметті түсінеміз, дейді Виктория. Ол мейрам татулық пен бірліктің күні. Жалпы Қазақстанда 130-дан астам басқа ұлт өкілдері тату-тәтті өмір сүреді. Біздің Солтүстік Қазақстан департаментінің өзінде 20-ға жуық басқа ұлт өкілдері жұмыс істейді. Бірлік күні қарсаңда Виктория Олегқызы отандастарына ашық аспан, өзара түсіністік, ынтымақ және отанымыздың гүлденуін тілейді. Ұлан ыдырыс полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.